Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгін біз Қазақстан Республикасының азаматтық пәнінің жалпы бөлімінен мерзімдер талап қою мерзімі тақырыбына арнаймыз. Дәрістің жоспары: азамат құқықтағы мерзімдердің ұғымы мен түрлері. Екінші сұрақ бойынша талап қою мерзімінің түсінігі және маңызы. Азаматтық институтында талап қою мерзімі азамат қоғамдағы ең азаматтардың құқықтары мен міндеттері бұзылған жағдайда құқықтары мен міндеттерін қалпына келтірудің ең тиімді тәсілі, яғни заң бойынша қорғалудың негізгі жүйесі. Азамат құқықтағы мерзім басталу немесе өтуі белгілі бір құқықтық туғызатын уақыт кезеңі немесе уақыт мезеті азамат құқықта мерзім деп танылады, яғни азаматтардың құқықтар мен міндеттер бұзылған жағдайда сол белгілеген уақыт кезеңдерде сотқа талаптана білу керек. Яғни бұның барлығы мерзімнен, сәттен, кезеңнен тұрады. Мерзім екі түрге бөлінеді. Бірінші, азаматтық айналымды реттейді, оның қатысушыларын тәртіпке келтіреді. Екінші түрі, азамат құқықтың әр түрлі субъектілерінің құқықтары мен міндеттерін дер кезінде қорғауды қамтамасыз етеді. Яғни азаматтық қатынасқа қатысушылар тараптар, яғни субъекті, жеке тұлға, заңды тұлға, әкімшілік аумақтық бөлініс, мемлекет. Яғни көп жағдайларда жеке тұлғалар мен заңды тұлғалардың құқықтары мен міндеттері бұзылған жағдайда белгілеген уақыт кезеңдерде, яғни өздерінің бұзылған құқықтары мен міндеттерін қорғауға жүгінуге құқылы. Өзінің заңдық табиғаты бойынша мерзім бұл заңды факты. Оның заңмен белгілі бір заңдық салдар туын байланыстырады. Яғни мерзімнің жалпы айтқан кезеңде заңдық табиғаты бойынша заңды факты оқиға желісі өрбіген сәттен бастап, яғни көрініс табады. Қазақстан Республикасының Азаматтық кодексінің 172-ші бабына сәйкес мерзімді белгілеу, яғни заңдармен, мәмілемен белгіленген не сот тағайындайтын мерзім күндізбелік күнмен немесе сөзсіз болуға тиісті оқиға көрсетіп белгіленеді. Яғни азаматтық кодекстің нормаларына сәйкес жүзеге асады. Мерзімді белгілеу айқындалады. Беске бөлінеді. Бірінші, жылдармен, айлармен, апталармен, күндермен және сағаттармен есептелінеді. Яғни мерзімді белгілеген кезеңде осы бес жағдайды басшылыққа ала отырып, мерзімді біз айқындаймыз. Уақыт кезеңмен белгіленетін мерзімнің басталуы. Мерзімнің өтуі күнтізбелік күннен немесе мерзімнің басталуы белгіленген оқиға болғаннан кейінгі келесі күннен басталады. Яғни оқиға желісі өрбіген екен, келесі жаңа күннен кейін, яғни басталуы тиіс. Оқиғалар бұл адамның еркінен тәуелсіз пайда болатын заңдық маңызды факты болып саналады. Яғни оқиға желісі адамның еркінен тыс көрініс табады. Бой бермейтін күштердің салдарынан көрініс табады. Яғни бұның барлығы оқиға ретінде танылады. Мерзім есептелетін уақыт кезеңі ретінде де белгіленуі мүмкін. Ол төрт түрден тұрады. Бірінші, жылдармен есептелетін мерзім. Екінші, жарты жылмен есептелетін мерзім. Үшінші, айлармен есептелетін мерзім. Төртінші, апталармен есептелетін мерзім. Яғни азаматтардың құқықтары мен міндеттері бұзылған жағдайда осы уақыт кезең аралығында сотқа талаптанып, бұзылған құқықтар мен міндеттерін қайта қалпына келтіру үшін мерзімнің алар орны ерекше. Жылдармен есептелетін мерзім мерзімнің соңғы жылының тиісті айы мен күнінде бітеді. Яғни бұл жылдармен есептелетін мерзімнің құрамын құрайды. Жарты жылмен есептелетін мерзім айлармен есептелетін мерзімнің ережелері қолданады. Әрбір айдың 30-ы, 31-і, 28-і, 29-ы әрбір айдың соңғы уақыт күні ретінде саналады. Яғни айлармен есептелетін мерзімнің құрамын құрайды. Айлармен есептелетін мерзім мерзімнің соңғы айының тиісті күнінде бітеді. Апталармен есептелетін мерзім мерзімнің соңғы аптасына тиісті күнде бітеді. Яғни аптаның соңғы күні 7 күн. Яғни жаңа күн
жаңа күн басталған күннен басып, азаматтар өзінің құқықтары мен міндеттерін, яғни қорғау үшін жүгінуге құқықтары мен міндеттері бар. Жыл 90-дармен есептелетін мерзімге, айлармен есептелетін мерзімнің ережелері қолданады. Бұл орайда 1.90 3 айға тең деп есептеледі. Ал 90-дарды есептеу жыл басынан бастап жүргізіледі. Яғни жыл 12 ай. Мерзімнің соңғы күнінде әрекет жасау тәртібі екі түрге бөлінеді. Бірінші, 24 сағатқа дейінгі поштаға. Екінші, поштаға, телеграфқа, немесе өзге де байланыс мекемесіне тапсырылған жазбаша мәлімдемелер мен хабарламалар мерзімде жасалған болып саналады. Осы уақыт ішінде, яғни құқықтар мен міндеттер бұзылған тарап, немесе міндеттемені орындаушы тарап, осы уақыт кезеңде, яғни осы міндеттемелер бойынша хабар беруге, немесе 24 сағаттың ішінде орындауға міндетті. Мерзімдер өзінің табиғатына орай мынандай түрлерге бөлінеді. Яғни 7 түрге бөлінеді. Бірінші түрі азамат құқықтарды жүзеге асыру. Екінші, субъективті құқықтарды жүзеге асыру мерзімі. Үшінші, үзіп тастау мерзімі. Төртінші, кепілдік мерзімдер. Бесінші, кінәрат қоятын мерзімдер. Алтыншы, азамат құқықтық міндеттерді орындайтын мерзім. Жетінші, азамат құқықтарды қорғайтын мерзім. Яғни бұл жерлерде осы 7 мерзімнің табиғатына қарай жүзеге асуы қажеттілігі туындайды. Осы уақыт ішінде құқығы бұзылған адам өз құқығын мәжбүрлі түрде жүзеге асыруды немесе қорғауды талап ете алатын мерзімді азамат құқықтарды қорғау мерзімі деп түсіндіріледі. Яғни осы уақыт аралығында азаматтар сотқа талаптану арқылы бұзылған құқықтар мен міндеттерін заңға жүгіну арқылы қайта қалпына келтіре алады. Азаматқа келтірген моральдық зияның орнын материалдық тұрғыда өндіруге құқықтар мен міндеттер бар. Алайда дер кезінде талаптана білу қажет. Талап қою ұғымы. Талаптың ескіруі адам құқының немесе заңмен қорғалатын мүденің бұзылуынан туындайтын талаптың қанағаттандырылуы мүмкін болатын уақыт кезеңі. Талап, яғни азаматтардың құқықтары мен міндеттері бұзылған кезеңде сотқа талапты арыз жазу арқылы оны қайта қалпына келтіру үшін міндетті түрде талап қою қажеттілігі туындайды. Ол үшін талапты арыз жазу керек. Талап мерзімі бұзылған құқықты сот арқылы қорғау үшін заңмен белгіленген мерзім деп түсіндіріледі. Яғни талап мерзімі қандай кезеңдерді бұзылады? Яғни мерзімді өткізіп алу, дер кезінде шағымданбау кезінде бұзылу көрініс табады. Талап қою мерзімдері жалпы мерзім 3 жыл болып белгіленеді. Яғни азаматтардың құқықтары мен міндеттері бұзылған жағдайда 3 жылдың ішінде талап қою мерзімі жүзеге асады. Талаптың жекелеген түрлері 3 түрге бөлінеді. Бірінші, қысқартылған мерзім. Екінші, арнаулы мерзім. Үшінші, неғұрлым ұзақ мерзім. Талап қою мерзімінің өтуі, яғни 5 түрге қамтылады. Бірінші, егер талап қоюға төтенше және бұл жағдайда болмай қоймайтын оқиға бой бермейтін күш. Яғни бұл жерлерде табиғат құбылыстарына қатысты дүлей апат туындаған кезеңдерде адамның еркінен тыс күш болған жағдайда, жер сілкінісі, су тасқыны, өрт қаупі туындаған жағдайда азаматтар, яғни осы кезеңдерде талап қоюға ешқандай мүмкіндігі болмайды. Екінші, Қазақстан Республикасы президентінің жариялауы мен кейінге қалдыруына байланысты мораторий. Яғни Қазақстан Республикасының президенті тек қана жарлық шығарады, яғни мораторийді белгілейтін уақыт кезеңдері көрініс тапқан кезеңдерде. Үшінші, егер талапкер немесе жауапкер соғыс жағдайына көшірілген әскери бөлімшелер құрамында болса, яғни бұл дегеніміз егер де соғыс жағдайлар кезеңдерде талаптанатын тарап соғыс жағдайына қатысты әскери бөлімшелерде болған жағдай болатын болса, сол кезеңдерде талаптану мерзімін өткізіп алған жағдай болатын болса, алайда біткеннен кейін талаптануға құқықтар мен міндеттері бар. Төртінші, егер әрекет қабілеттілігі жоқ адамның заңды өкілі болмаса. Азаматтардың әрекет қабілеттілігі қандай кезеңде болмайтындығы біз алдыңғы тақырыптарда өтіп кеткенбіз, яғни азаматтардың
әрекет қабілеттілігі кейбір кезеңдерді денсаулығына қатысты, сыртқы факторының салдарына қатысты болмай қалу кезеңдері көрініс табуы мүмкін. Осы кезеңдерде азаматқа тағайындалмаған заңды өкілдердің болмау салдарынан уақытты өткізіп алуы мүмкін. Бесінші түрі – тиісті қатынасты реттейтін заңнаманың қолданылуын тоқтата тұруға байланысты. Жалпы айтқан кезеңде талап қою мерзімінің өтуі осы жағдайларда көрініс табады. Талап қою мерзімін қалпына келтіру үш жағдайда көрініс табады. Бірінші, ерекше жағдайларда талапкердің жеке басына байланысты мән-жайлар. Яғни сотқа талаптанатын талапкер талаптануға мүмкін болмайтын жағдайлар көрініс тапқан кезеңдерде, яғни мерзімін сотқа талаптануға жаңағы қайта қалпына келтіруге құқысы бар. Екінші, ауыр науқас, дәрменсіз халде болу. Яғни бұл кезеңдерде, яғни азаматтың жаңағы сотқа талаптануға еш мүмкіндік бой бермейтін жағдай болса, яғни мерзімін өтсе де, ал кейін сотқа талаптанып, бұзылған құқықтар мен міндеттерін қайта қалпына келтіре алады. Үшінші, сауатсыздық жағдай бойынша 6 ай көлемінде болса, егер азамат, яғни заңды өкілі болса да, немесе азамат жаңағы сауатсыздық танытқан жағдай болатын болса, немесе кемістігі болған жағдай болатын болса, дене кемістігі болған жағдай болатын болса, азамат сол кезеңде, яғни сотқа талаптану уақытын өткізсе, алдағы уақытта қайта талаптануға болады. Құрметті тыңдаушылар, бүгінгі дәрісіміз осымен тәмам. Назарларыңызға рахмет. Келесі дәрісте жолыққанша.